Қайырлы күн, Астана студиясында мен Гүлназ Әлімгерей және сурд аудармашы Самал Нұрымова тікелей эфирде ақпарат. Латын қарпіне негізделген қазақ әліпбиінің ұсынылған жобасын бекіту туралы жарлық шығару қажет. Бүгін мемлекет басшысы президент әкімшілігінің жетекшісі Әділбек Жақсыбеков пен президент әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары Марат Тәжінді қабылдау барысында осылай деді. Нұрсұлтан Назарбаев латын қарпіне негізделген қазақ әліпбиінің соңғы жобасы қызу талқыланып, қоғам тарапынан қолдау тапқанын атап өтті. Сондай-ақ президент қазақ әліпбиін латын қарпіне кезең-кезеңмен және жүйелі түрде көшірудің маңыздылығына назар аударды. Кездесуде елбасыға мемлекеттік тілді латын қарпіне көшіру жөніндегі жобаны іске асыру үшін құрылған жұмыс тобының атқарған қызметі туралы баяндалды. Латын әліпбиінің жобасын ресми түрде жариялатын кез келді. Енді ары қарай қалған уақытта не істеуіміз керегін ойластыруымыз керек. Ғалымдар өзінің жұмысын істеді, тарихшылар жұмысын істеді, тіл мамандары өзінің жұмысын істеді. Қоғамның ішінде біз талқыладық, білетін адамдардың барлығы жұмыс істеді. Комиссия жұмысын аяқтады. Менімен кездесуде әліпбидің ақырғы мәтінін барлығы жариялады. Сондықтан менің тұжырымдауымша барлықтың ішінде консенсус бар. Ғалымдар, тіл мамандары, саясаткерлер, жастар, ассамблея, халық ассамблеясының арасындағы басқа халықтардың ой пікірін барлығын білдік. Жалпы қоғамда қолдау бар елдің ішінде. Солай ғой. Сондықтан ал енді ары қарай жүру үшін мен арнайы жарлыққа қол қойып шығаруым керек. Жұмыс істейтін, енгізетін комиссияға жол ашуымыз керек. Ең негізгі мында жақсылығы мынаның қазақтың бүгінгі фонетикалық байлығын бәрінен сақтадық. Әрбір дыбыстың өзінің бір орны бар. Я должен принять указ утвердить предлагаемый проект алфавита казахского языка на латинской графике и правительству поручить образовать комиссию по переводу, обеспечить поэтапный перевод, принять другие меры для реализации настоящего указа. Контроль возложить на аппарат президента. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев Маңғыстау облысына іссапармен барды. Бірқатар өндірістік ошақтар мен әлеуметтік нысандардың жұмысымен танысты. Оның бірі құбыр жасау зауыты. Бүгін жылына 50 мың тонна құбыр шығаратын кәсіпорынның үшінші цехы іске қосылды. Кәсіпорынның тауарына сұраныс жоғары. Өнім Әзербайжан, Түркменстан елдеріне экспортталады. Енді Украинаға 8 мың тонна құбыр экспорттау жөнінде келіссөздер жүргізілуде. Жақында миллионыншы тонна жүк жөнелткен Құрық портындағы құрылыста қарқынды. 800 жұмыс орны ашылған портта 12 шақырым темір жол тартылды. Ендігі меже жылына 6 миллион тоннаға дейін жүк өткізу. Әзербайжан мемлекетімен біз тығыз байланыстамыз. Жүк айналым бойынша ақпарат алысып отырамыз. Қыпарда осы Түркмения мен Иран бағытын қазір жоспарлап отырмыз. Мұнай өнімдері бізде экспортқа кетеді. Қазір осы астық, қазір сезонның астық енді өнімдері кетіп жатыр. Осы жаңа қазызоттан бізде өзі жергілікті жаңа удобрение кетіп жатыр. Жаңа көмір кетіп жатыр қазір. И жаңа транзиттік жүктер. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында депутаттар Қазақстан мен Сауд Арабиясы корольдігі арасындағы сотталған адамдарды беру туралы келісімді бекітті. Заң жобасын отырысқа қатысқан 45 сенатор бірауыздан қолдап, қазақ елі мен корольдігі арасындағы келісім тарихи жетістік екенін айтты. Өйткені мұндай уағдаластыққа ТМД елдері ішінен бірінші болып біздің ел қол жеткізіп отыр. Айта кету керек, сөз болып отырған келісімдер мемлекет басшысының былтыр Эр-Риядқа жасаған сапары кезінде жүзеге асты. Отырыс барысында екел өзара қылмыскерлерді ұстап беру туралы құжатты да ратификациялады. Сонымен қоса сенаторлар Қазақстан Республикасы мен Азия Даму Банкі арасындағы келісім хатты бекітті. Білім саласы күн сайын өзгеріспен жетілдіруді қажет етеді. Елді көштен қалдырмау үшін әлем елдерінің үздік тәжірибелерін енгізіп отыру керек. Бұл туралы мұғалімдердің халықаралық конференциясында айтылды. Осымен 9-ші рет ұйымдастырылып отырған шараның биылғы тақырыбы құндылықтарға арналды. Балаға тек білім беріп қана қоймай, тәрбиесіне де ерекше назар аудару қажеттілігі айтылды. Екі күнге созылатын конференцияда өзге елдердің тәжірибелері зерттеліп, лайықтыларын Қазақстанда да пайдалану жоспарланған.
Жаңартылған білім бағдарламасы деп біз неге айтамыз? Себебі білімнің бағдарламасы ол түбегейлі толыққанды өзгерген жоқ. Мына мектеп осы уақытқа дейін беріп келген негізгі базалық дағдыларды әлі де болса қалыптастыра береді. Бірақ күтілетін нәтиже өзгерді. 21-ші ғасырдағы білім саласының ерекшелігі құндылық негізінде біз тәрбиелеуіміз керек. Себебі баланың бойында, адамның бойында өте отанына деген, елге деген, халыққа деген сүйіспеншілік жақсы қалыптасу керек. 2019 жылға дейін еліміздегі мектептердің 70% инклюзивті білім беру жүйесіне көшуі тиіс. Қазір республикада кемінде 7100 жалпы білім беретін оқу ордасының 44% ерекше қажеттілігі бар балаларды қамтып отыр. Дегенмен ол жеткіліксіз дейді мамандар. Осы күнге дейін инклюзивті оқу жүйесімен білім алып жатқан 144 мың оқушы бар. Алайда олардың саны жыл сайын өсіп отыр. Бірінші кезекте балада ауытқушылық барын анықтау орталықтарының жұмысымен тікелей байланысты болып отыр. Еліміз бойынша бүлдіршіндердің психологиялық және физикалық кемшілігін анықтайтын 58 орталық бар. Осы ретте жұмыс сапасын арттыру үшін отандық мамандар шетелдік педагогтармен өзара тәжірибе алмасу жұмыстарын қарқынды жүргізіп жатыр. Әрбір келген шетелдік мамандардың қандай да бір тәжірибесін алу және де оны бізге іске қосу және де біздің өзіміздің бағдарламаға сәйкестендіріп қолдану ол біздің практикамызда бұрыннан бар. Сондықтан да бұл бізге артық болмайды артық болады деп айтпаймыз. Бүгін Ирак армиясы Даиштың қолында қалған соңғы екі қаланы азат ету операциясына кірісті. Бұл әскери науқан республиканың батысында, яғни Сирия шекарасы маңында басталды. Ал Рейтердің хабарлауынша, Ирак армиясы қазір күрдтердің пешмерга жасақтарының Ниневия провинциясындағы нысандарында да соққы беріп жатыр. Күрдістан автономиясы тәуелсіздікке ұмтылысын доғарса да, орталық үкімет райынан қайтар емес. Тақырыпты халықаралық шолушымыз Арай Төлегенқызы жалғастырады. Күрдтер Ирак үкіметінен өздеріне қарсы әскери операцияны тоқтатуды және диалог бастауды сұрады. Сонымен қатар олар Қазанның 25-інде өткен тәуелсіздік референдумының нәтижесін тоқтата тұратындарын мәлімдеп отыр. Күрдістан үкіметінің сөзінше, екі жақты соғыста жеңімпаз болмайды. Дегенмен соңғы ақпаратқа қарағанда Бағдат райынан қайтар емес. Премьер-министр Хайдер Әл-Абади күрдтер тәуелсіздіктен толық бас тартқанда ғана диалогқа келісетінін мәлімдеді. Ирактың қандайда бір бөлігімен күресуді қаламаймыз. Ел тұрғындарының барлығы бірінші санаттағы азаматтар. Киркукқа кіру арқылы күрд халқының біз үшін қымбат екенін көрсеткіміз келді. Осы әскери және саяси дағдарыс Ирак Күрдістанына кері әсер етіп отыр. Автономиялық ауданның ай сайынғы кірісі 800 миллион доллардан 300 миллион долларға қысқарған. Өйткені Қазанның ортасынан бері Күрдістанға мұнайдан түсетін кіріс Бағдаттың қарамағына көшкен. Сонымен қатар орталық үкімет автономия әуежайлары мен шекараларында бақылап отыр. Халықаралық қауымдастық болса Ирактың тұтастығына жақтас. Күрдтердің бөлінуіне қолдау көрсеткен тек бір ел ол Израиль, ал ақыш Ирактың бөлшектенуіне қарсы. Күрдістан аймақтық үкіметі мен Ирактың орталық үкіметі арасындағы келіспеушіліктер көңілге қаяу түсірді. Екі тарап ел тұтастығын қолданғанда ғана барлық мәселе шешіліп, құқықтар құрметтеледі деп ойлаймын. Саяси сарапшылардың пікірінше қазір мұнда саяси сауда жүріп жатыр. Дегенмен күрдтер Киркукты соғысыз бергеннен кейін сол саудада Ирактың позициясы күштірек болып тұр. Арай Төлегенқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Индонезия астанасы Джакартаның батысындағы фейерверк зауытында өрт шығып, жарылыс болып, кемінде 30 адам қаза тапты. Тағы ондаған кісі жараланған. Мұны бүгін осы қаланың әкімшілігі хабарлады. Куәгерлердің сөзінше, бірінші жарылыс жергілікті уақытпен таңғы сағат 10-да, екіншісі арада 3 сағат өткенде болды. Алапат дүмпудің жаңғырығы бірнеше шақырымға жеткен. Мерт болғандардың денесі зауыт қоймасынан табылған. Әзірге апатқа не себеп болғаны белгісіз. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, отқа оранған кәсіпорын 2 ай бұрын ғана іске қосылған еді. Таиланд астанасы Бангкокта бұрынғы король Пхумипон Адульядеттің кремациялау рәсіміне 100 мыңнан астам адам жиналды. Оның дүниеден озғанына бір жыл уақыт өтті. Кремация бірнеше күнге созылған монархпен қоштасу шаралары аясында өтті. Жергілікті дәстүр бойынша бальзамдалған мәйітті арнайы арбамен корольдік крематорияға жүздеген әскери адам шығарып салды.
Бұл рәсімді көрем деген дүйім жұрт жақын жерден орын алу үшін тіпті күні бұрын осында түнеген екен. Таиланд королі былтыр қазанның 13-де 88 жасында өмірден озды. Ол 46 жылдан бері патша болып әлем тарихында тақта ең көп отырған монарх атанды. Адулиядеттің қазасынан кейін корольдік билік оның ұлының қолына өтті. Ел жаңалықтарына оралайық. Астана қаласында онкологиялық есепке 9000 адам тіркелсе, биыл жыл басынан бері скрининг барысында 1350 адам қатерлі ісік бар екен анықталды. Ол туралы бүгін Астанада басталған қатерлі ісікті анықтау мен емдеудегі заманауи тәсілдер атты халықаралық конференцияда айтылды. Мамандардың сөзінше, онкологиялық аурулар бірінші кезекте сүт безі мен өкпеде және асқазан органдарында кездеседі. Бұл үрдіс тек Астанада емес, республикада да байқалады. Жиналғандар аталған дерттің алдын алу мен емдеудің соңғы тәсілдерін талқылады. Жалпы қазір қатерлі ісікті алдын алуға анықтау 57%-ға жеткен. Дегенмен бұл жеткіліксіз. Сондықтан ерлер мен әйелдерге 6 түрлі органның қатерлі ісігін дер кезінде анықтау үшін 40 жастан кейін тексеріліп тұру өте маңызды екені айтылды. Қазір скрининг бағдарлама бойынша тексерілу жергілікті емханаларда жүзеге асады. Ғылыми практикалық конференция 6-шы рет өткізіп жатырмыз. Биылғы конференция біздің орталықтың 65 жылдығына ұштасып отыр. Бұл конференцияға алыс жақын шетелдерден мамандар келеді. Біздің бүкіл елімізден онкологтар жиналып отыр. 18 онкология орталықтарының әрқайсынан делегациялар бар. Қостанайда мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен әлеуметтік қызметкерлерге арналған аялы алақан форумы өтті. Тағдырсына тап болған жан қашанда көмекке мұқтаж. Бүгінде облыста 27 мың мүмкіндігі шектеулі азаматтар бар болса, олардың 2 мыңға жуығы балалар. Ал еңбек етуге қабілеттілер саны 6 мың. Тек солардың 3 мыңы ғана тұрақты жұмыс тапқан. Бұл түйткілді шешу үшін бағдарлама әзірленіп, қаржы бөлу жағы қарастырылып жатыр. Басқосу соңында үздік әлеуметтік қызметкерлер мен қоғам өміріне белсене араласып жүрген мүмкіндігі шектеулі жандар марапатталды. Өзіміздің қоғамдық бірлестігіміздің өзінде де көптеген шаралар, ол бүгінгі таңда мына мүгедек жандардың 16 жағында сонда көп үлестерін қосып отыр. Оның ішінде сол оңалтылған да мүгедек жандардың өзі бүгінгі таңда оқуға, жоғарғы оқуды оқып отыр. Болмаса өздерінің еңбектерін спорттағы нәтижелерін көрсетіп отыр. Оның өзі бір айта кететіндей сол қоғамға өзінің үлесі. Қарағанды облысына алдағы 5 жыл ішінде 50 теолог маман келіп жұмыс істейді. Өңір басшысы Ерлан Қошанов пен Нұр-Мүбарак университетінің ректоры Жуда Басюне екі жақты келісімге қол қойды. Келешекте теологтар жастардың теріс ағымның жетегінде кетпеуін қадағалап, діни сауатын жетілдіреді. Бұл күні Қарағандыда өткен жастар дәстүрлі құндылықтар үшін форумында бұдан өзге де өткір мәселелер талқыланды. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласында айтылған міндеттерді орындау жайы пысықталды. Дәстүрлі құндылықтарды дәріптейтін жастар форумына ел ағалары келіп, емен жарқын әңгіме құрды. Өкінішке орай, былтыр ғана шаңырақ көтерген 10 мың жұптың тең жартысы жылға жетпей ажырасып кеткен. Бұл келеңсіздіктің алдын алуда форумда талқыланған өзекті тақырыптың бірі. Жаны саудың, тәні сау демекші. Біздің еліміздің барлық жастары дендерін сақтап жүріп, спортпен шұғылданып, әрқашанда білімді болу керек. Мен ойымша сол ең басты мақсат біздің еліміздің. Сол себепті мен сондай жастарды, сондай азаматтарды қолдаймын. Байырғы салт дәстүр мен діни жоралғылардың сабақтастығын жүйелі зерттеу еліміздің ежелгі тарихын терең танып білуге жол ашады. Алматыда өткен дін мен дәстүр екі кітабының тұсаукесер рәсімінде бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлы осыны жеткізді. Оның сөзінше Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы дайындаған аталған кітаптың екінші томында да жұртшылық үшін қажетті мағлұматтар мол. Өйткені бұл еңбекте адамның тал бесіктен жер бесікке дейінгі тұрмыстық наным сенімі түгел қамтылған. Сондықтан 7 мың данамен шыққан жинақ алдағы уақытта 20 мың таралыммен қайта басылмақ. Дін мен дәстүр кітабының бірінші томын шығарған едік. Сол кезде тұсаукесерінде зиялы қауымдар, осы дінімізге жанашыр азаматтар осының жаңағы жалғасы болса деген өздерінің тілектерін, өтініштерін білдіріп еді. Құдайға шүкір, осы дін мен дәстүр кітабының екінші томы жарық көрді. Ол негізі 6 тараудан тұрады. Мынау адамның дүниеге келгенден бастап барлығы өзіміздің дінменен, дінімізбенен біте қайнасып, байланысы бар екенін сол осы кітапта айтылады.
Астанада қазақ күресінен әлем чемпионаты өтеді. Халықаралық спорт додасы қазанның 28-і мен 29-ы күндеріне жоспарланған. Бұл туралы бүгін баспасөз мәслихатында Халықаралық қазақ күресі федерациясының президенті Қанат Бозымбаев мәлімдеді. Сайыста дүниежүзінің 40 мемлекетінен келетін 167 палуан бақ сынайды. Олардың арасында әлем чемпиондары Еуропа мен Азия, Пан Америка жеңімпаздары бар. Чемпионат 8 салмақ санатында және абсолюттік салмақ категориясында өтеді. Қанат Бозымбаев әлем чемпионатына қатысатын Қазақстан құрамасының формасын таныстырды. Топтамада спорттық костюм, аяқ киім, күртеше және сөмкесінде өзге де керек жабдықтар бар. Сайыстың алғашқы күні спортшылар 55, 72, 100, 100-ден аса және келесі күні 60, 66, 74 және абсолюттік салмақ дәрежесі бойынша бақ сынайды. Әлем чемпионатына 40 төреші қазылық етеді, оның 9-ы шетелден шақырылды. Әзірге айтарымыз осы, жаңалықтардың келесі шығарылымы сағат 8-де. Ақпарат күтіңіздер.